Сабақтың басталуына санаулы күндер қалғанда Астанадағы Бектастар отбасындағы балғындар мектепке әлі дайын емес. Тілшімізге айтқан, базынасында отбасы әлеуметтік жағдайының күннен күнге төмендеп бара жатқанын жасырмады. Күзетші боп жұмыс істейтін отағасының жалақысы отбасын асырауға жетпейді. Бес баланың үлкені студент болса, бірі мүгедек, ең кішісі 2 жаста. Қос бүлдіршін мектепке баруы тиіс. Күйеуім біреу жұмыс істейді. Өзім үйден осы балаларға қарап отырамын. Күйім жалақсы, өкіметін алатын жәрдемақы жетпейді, тамаққа жетпейді, тамақтан кейінге жетпейді. Онысын пәтер жалдап тұрамыз. Бектастар отбасы жан жомар жандардың көмегіне зәру. Экранда көрсетілген нөмірге хабарласуға болады. 8 778 566 76 99.